Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен өте дәмді болып шығатын өзбек халқының шорпасын пісіретін боламыз. Біздің сорпаға қарағанда ерекшеліктер бар. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Ең алғаш тартылған етімізге бір жұмыртқамыз саламыз. Және де пиязымызды саламыз. Тұз, бұрышымызды салып, дәмін келтіріп алатын боламыз. Және де 2 қасықтай болатын кішкентай қасықпен манная крупа саламыз. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Және де осылай 1-2 рет ұрып алатын боламыз, басы бірігу үшін. Кейіннен қолымызды сулап алып, осылай дөңгелек етіп тартылған етімізді барлығын дайындап аламыз. Негізі еттің өзін ғана салып пісірсеңіздер де болады, мен осылай жасауды жөн көрдім. Балаларға да жегенге өте ыңғайлы. Және де сіздерге менің рецептерім ұнаса, менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Және де қызып тұрған қазанымызға 1 пиязымызды салып аламыз. Және де 1 сәбізімізді саламыз, осылай үлкен-үлкен қылып саламыз. Мен де қатырылған помидор салдым, және де томат салдым. Мен де томаттың барлығын осылай қатырып қоям. Сіздерге ұнап жатса, осылай жасасаңыздар да болады. Сол кезде сақтау мерзімі ұзақ болады. Менің қысқа видео каналдарымдан рецептін таба аласыздар. Және картопымызды саламыз. Барлығын жақсылап қуырып алып, үстіне суымызды құямыз. Және де өздеріңізге ұнаған кез келген дәмдеуіштерді салсаңыздар болады. Картопымыз, сәбізіміз піскенше жақсылап қайнатып аламыз. Кейіннен кейін осылай тартылған етімізді салып шығамыз. Менде осындай қатырылған тәтті перец барлығын салып шығамыз, және де тағы да 15-20 минуттай пісіріп аламыз. Кез келген бетіне өздеріңіз ұнаған специя салсаңыздар болады. Өте дәмді болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Балапандарыңыз тез жеп қояды, себебі жеуге де өте ыңғайлы ас болсын.